Мерейлі бес сәби Ұлытау, Жетісу, Атырау, Ағмола және Түркістан облыстарында туған. Үшеуі ұл, екеуі қыз. 14-ші қараша күні таңғы сағат 8-ден 10 минут өткенде дүниеге келген. Туа салысымен жұлдызға айналған сәбилердің әрқайсысы 2 миллион теңге сыйлыққа ие болды. Олардың отбасыларына ерекше құрмет көрсетіліп жатыр. Ана мен баланы облыс әкімдері құттықтап, сыйлық сертификаттарын табыстады. Ұлытау облысы Жезқазған қаласының тұрғындары Сұңғат Титчан мен Әйгерім Молдашеваның тұңғышы еліміздің 20 миллионыншы тұрғыны. Жас отбасы Сәбиіне Тамирис есімін берді. Нәрестенің ата-анасын облыс және қала әкімдері құттықтады. Сонымен бірге жас отбасыға Қазақмыс корпорациясы атынан 1 миллион теңге берді. Алланың арқасында ғой біріншіден. Одан кейін дәрігерлерге рахмет. Енді менен қатты қуанып отқан ата-анам ғой. Бірінші немерелері. Қуанышымды айта алмаймын сөздің ашығы. Жолдасым екеуміз 20 жастамыз, 20-шы региондамыз, жалпы 20-шы осы миллион тұрғынын өмірге алып келгенде өте қуаныштымыз. Атыраулық Жұмағазиевтер отбасының тұңғышы да әулетке сүйіншілетіп келді. Сәбидің есімін ата-анасы азан шақырып Мұхаммад деп қойды. Облыс әкімі Серік Шәпкенов қалалық перинаталдық орталығына барып, сәбидің туу туралы куәлігін ата-анасына табыс етті. Шақалақтың бірі Түркістан облысы Жетісай ауданы Шәкеновтер отбасында дүниеге келген. 35 жастағы Гүлмира Үстілеуова Асығата ауруханасында босанып, ұлына Әлімхан деп ат қойды. Сәби бұл отбасының 4-ші перзенті. Анасы Гүлмира мектеп мұғалімі, ал әкесі Ерғалидің әзірге тұрақты жұмысы жоқ. Сондықтан отбасы алдағы уақытта дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша шалғай елді мекендерге баруға ниетті. Бүгін Жетісу облысының әкімі де Ақжолтай жаңалыққа құтты болсын айтты. Өңір басшысы Талдықорғанды кішкентай Айсұлтанның ата-анасын құттықтап, сый-сияпат көрсетті. 20 миллионшы тұрғынның анасы Диана Әзімбаева мен әкесі Мұхтар Әзімбаевтың бұған дейін үш баласы бар. Елдің ыстық ықыласына бөлініп жатқан жанұя өз ризашылықтарын білдірді. Бізде өстіп көпбалалы ана 20-шы азамат ретінде қолдап, қуаттап отырған бүкіл қазақстандықтарға тілеп жатқан дұға тілектеріне үлкен алғысымды шексіз. Рахмет. Құттықтап, звондап бәріне неғып жатқан. И ерекше алғысымды білдіргім келеді. Тоқаев Қасым-Жомарт Кемелевичқа осы көпбалалар аналарға демеу беріп, құттықтап, көп жағдайлар жасап жатқанына, сыйлықтарына үлкен-үлкен алғысым шексіз. Ақмола облысының тұрғыны Айдар Есенов алғашқыда қызының 20 миллионшы тұрғын екеніне сене қоймаған. Ресми хабарламадан кейін әкенің қуанышы еселеніп, сүйіншілеткенін айтады. Динара мен Айдардың отбасында дүниеге келген кішкентай Ясинаны құттықтауға барған облыс әкімі Марат Ахметжанов сәбидің есімі тарихта қалатынын айтты. Еліміздің 20 миллионшы тұрғыны болып өмір есігін ашқан нәресте Ақмола облысын ерекше көрікті киелі жері Бурабайда дүниеге келу біз үшін ерекше тарту. Әрине, кен байтақ қазақ жерінің қай түпкірінде туса да, бұл азаматшаның есімі тарихта қалары сөзсіз. Енді ең жас жерлесіміз, елімізге ерекше шаттық сыйлаған тұрғынымызға тек мықты денсаулық, ұзақ ғұмыр, жарқын болашақ тілейміз. Балаларға ерекше туу туралы куәлік берілді, ал оларға берілген 2 миллион теңгені отбасы банкі бөледі. Ата-аналар жергілікті банк филиалдарына барып, жеке куәлігі мен баланың туу туралы куәлігін көрсетуі керек. Динара Жақсыбайқызы, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс.